Дала жобасы Қазақстанды аралап еліміздегі туризммен танысып жүр. Бүгінгі бағдарламада ақпарат пен қызық әсер іздеген адамдар Алматыны таңдайды. Алматының көркі Алатау. Дархан Дала жобасының түсіру тобы Қазақстанның батыс өңірінен келген 12 туроператормен бірге Алматыға келіп жетті. Тағы бір рет. 1, 2, 3. Қол бұлғаймыз. Ән айтып бейбейлей жүріп, біз мегаполистағы туристік инфрақұрылымды зерттеп, ең танымал деген көркем орындарды және үздік курорттарды аралауға беттедік. Қазір сіздерді Алматылық хаптың жұмысымен таныстырамын. Маған еріп жүріңіздер. Алматы қаласының туристік хабы мегаполисқа келуші туристерге 2018 жылдың күзінде есігін айқара ашты. Қызық болса, кіріп көрсеңіздер болады. Бұл негізі Қазақстандағы ең ірі қолөнершілер орталығы. Мұнда қолөнершілер шеберлік сабақтарын өткізеді, бизнес қызметтерін ұсынады, ал турхабтың қызметкерлері Алматы туралы толық ақпаратты айтып береді. Туристік хабқа күніне 100 шақты адам келеді. Жақында Алматы қаласының туризм басқармасының басшысы Мақсат Қиқымов соңғы 15 жылда алғаш рет қалаға келуші туристердің саны 45%-ға өскенін айтқан еді. Медеу Шымбұлаққа қыста адам көп келеді, бірақ қазір де арнайы баруға болады. Қазақстанға келген туристердің барлығы Медеу Шымбұлақ пен Көктөбеге міндетті түрде барады. Дегенмен түскі астың да уақыты келіп қалыпты. Шведтік дастархан үнемі адамның ерік күшін сынайды. Кейін тарелкеңізде бір тістелмеген тамақ үйіліп қалмасы үшін әркім өз шамасын білуі керек. Жо-жоқ, маған назар аудармаңыз. Алматының көркі әрине Алатау. Сондықтан біз оңтүстікті бетке алып 20 шақырымдай жүрген соң Медеу шатқалына жеттік. Шағын автобустарға мінген соң бұралаң жолмен тағы жоғары көтеріле бердік. Сап түзеген шыршалар мен таудың сұлу көрінісінен көз ала алмайсың. Ақпараттық турға қатысушылар осы сәттерді есінде сақтап қалу үшін суретке түсірумен әлек. Теңіз деңгейінен 2600 метр биіктік. Маңғаз Алатаудың тұман басқан көрінісіне қарасаң көз тояды. Саф таза ауа алматылықтар жақсы демалыстың мәнін біледі. Мұнда қысты күні келсеңіздер, әрине бәрі мүлде басқаша болады. Дегенмен жазда да арнайы келуге тұрарлық дүние бар. Мысалы, тамаша естелік суретке түсуге болады. Қанаттары қандай? Голливуд, Анджелина Джоли. Маған қараңыз, маған. Камераға қараңыз. Автобуспен келе жатқанда сырттағы табиғат көзді арбайды. Әрине тауға шыққан соң мына сұлулық, асқар тауларымыз керемет әсер қалдырады. Күн сәл жылылау болғанда әрі қарай жоғары шығып серуендеуге де болар еді. Танымал тау шаңғылық кешенінің бүгінде бәсекелестері көп. Талғар тас жолымен жүре берсеңіз, Алматыдан 50 шақырымнан кейін Іле Алатауының тағы бір көркем шатқалына жетесіз. Ең болмағанда бір арқан жолымен жоғары шығып көрейік. Иә, сөйтейік. Барлығына үлгеру үшін тезірек жүрейік. Мұнда 5 арқан жол бар. Сіздерге біздің курорт туралы айтып берейін. Жазда курорт қонағы келушілерге түрлі демалыс түрлерін ұсынады. Әрине, қыста бізде мүлде бос орын болмайды. Ал басқа маусымдарда семинар, тимбилдингтер өткізуге жеңілдіктер ұсынамыз. Бірнеше рет осында халықаралық деңгейдегі симпозиумдар өткен. Осылайша түрлі тәсілдермен адамдарды тартуға тырысамыз. Жалпы курортқа 500 адамға дейін орналаса алады. Бөлмелердің бағасы 20 000 теңгеден басталады. Оған таңғы ас, бассейн мен жаттығу залы кіреді. Ал егер бөлмеңіздің терезесінен таудың көрінісін тамашалағыңыз келсе, қосымша 3 000 теңге төлеу керек. Сіздерде басқа ешкім де жоқ. Қандай ерекше дүние бар? Биік тауда орналасқан жабық мұз айдыны бізде ғана бар. Ал енді таудан түсіп, Алматы қаласының туристік операторлармен ресми кездесуге барудың уақыты келді. Я рада
осы шараға қатысып отырған барлық туристік бизнестің шипажайлардың өкілдеріне, ақпараттық турға қатысушыларға шын көңілден қош келдіңіздер деймін. Бұл тур түрлі өңірлердегі бизнесті бір алаңға жинауға арналған құрал ретінде ойластырылған еді. Алматы қаласында 500-ге жуық туристік оператор тіркелген. Қалалық туризм басқармасының туризмді ілгерілету бөлімінің басшысы Аслан Қоңырхановтың айтуы бойынша, олардың 80%-дайы туристерді шетелдерге жіберумен ғана айналысады. Ең басты мәселе инфрақұрылым деңгейінің төмендігі. Өңірлер арасындағы жол мәселесі бар. Бірақ қазіргі уақытта бұл да шешімін тауып келе жатыр. Сондай-ақ, бізде шағын туризм бойынша білікті мамандар жетіспейді. Және де әкімшілік мәселелер бар, яғни бұрын болған. Жақында электронды виза іске қосылды. Бұл Қазақстанға келетін шетелдіктер үшін қолайлы болды. Статистика бойынша елімізге келетін әрбір екінші турист міндетті түрде Алматыға атпасын тірейді. Ал егер тауға шығуға уақытыңыз болмаса не істеу керек? Таудың көркіне алыстан сүйсініп, қала ішіндегі көркем орындарды аралауға болады. Алматыда мұндай жерлер өте көп. Ал кеттік. Қалайсыз? Жақсы. Қорқып тұрған жоқсыз? Неден ұстану керек? Жүрсен де мұнда. Атай не? Жүрсен ба? Қалай? Керемет. Жанна, Ақтөбе қаласы. 3,5 жыл колледжде, 5 жыл Малайзиядағы университетте туризм мамандығы бойынша білім алған Жанна Алькеева Ақтөбеден келген туристік оператор өкілі. Ол Қазақстан бойынша мұндай үлкен саяхатқа алғаш рет шыққан екен. Өткен ғасырдың 60-шы жылдары осы төбеге арқан жол тартқаннан бері бұл жер қала тұрғындарының және қонақтарының сүйікті демалыс орны және Алматының басты символдарының бірі. Арқан жолмен бару қайту құны 2000 теңге. Көктөбеде серуенде жүріп, Ақтөбеден келген қызбен сұхбаттасайық. Шет елдік туристер Қазақстанның қай өңірлеріне жиірек барады? Оңтүстікке, Алматы облысына және Шымкентке. Жалпы осы оңтүстікті ұнатады. Ішкі туризм бойынша статистика әрине 2017 жылға қарағанда төмендеу. Шамамен 1000-2000-дай турист қана келді. Әдеттегіде қытайлық туристер басты назарымызда. Қытай азаматтары Қазақстанға келгенді ұнатады. Енді қайтадан жоғары өрлейміз. Іле Алатауының көрікті шатқалдары өте көп. Тіпті қаз қатар тау шаңғылық курорттар ашуға болады. Ой қарағай шатқалынан кез келген талғамға сай тоқтайтын орын және белсенді ойын сауық демалыс түрлерін табаласыз. Мысалы, ұзақтығы 3000 метр троллей паркімен сырғанауға болады. Әріптесім Анна өмірде кейде осындай қызықты оқиғаларға тәуекел ету керек дейді. Сол келсем айтқаным мен солай істеу керек. Бірақ қазір мына ауа райына қарап, ештеңе шықпайтын сияқты. Иә, ауа райының жоспары басқаша болып шықты. Біздің топ қауіпсіздік жабдығын тағып, толық дайын болғанша жел тұрып, жаңбыр жауа бастады. Мұндай жағдайда арқанмен сырғанау қауіпті. Сондықтан біз жаңбырдан жасырыну үшін ағаштардың басына салынған үйшіктерге қарай беттедік. Дархандала жобасының түсіру тобы жақында сіздерге осы ағаштардағы ерекше үйлер туралы баяндаған болатын. Қазір мен сіздерге үйлердің ішін көрсетем. Жүріңіздер. Классно же! Ағаштың басында тұруды бала кезінде армандамаған адам жоқ шығар. Міне, ол да орындалды. Кешкісін алаудың басына жиналып, балалық шақтың әндерін де айттық. Келесі жолы Тас патшалығы, Шарын шатқалына барамыз. Ол сапардың қызықтары әрине мүлде басқа оқиға. Бұл Дархан Дала хабары келесі аптада жүздескенше.